Ресей империясының отаршылдық саясаты қазақ жерінде қалай басталды дейтін болсақ, оның басталу тарихы әріде жатыр. Мына 15-ші ғасырдағы Алтын Орда ыдырағанға дейін кезеңде Ресейден, жалпы Киев Русінен болсын, Ресей империясынан болсын, біздің жерімізге отарлау саясаты болған жоқ. Қалай Алтын Орда ыдырады? Мына Қазан, Қырым, Астрахан, Сібір, Ноғай ордасы хандықтарына. Сол кезеңнен бастап Мәскеу, сол кездегі одан кейінгі Ресей мемлекеті күшейіп, осы бағыттағы өзінің отаршылық саясаттарын жүргізе бастады. Сөйтіп, Алтын Орданың құрамында болған кезіндегі мемлекеттер, жаңа Қазан болсын, Қырым болсын, Астрахан хандығы болсын, Ноғай ордасы болсын, Сібір кезең-кезеңмен біртіндеп Ресейдің құрамына өтіп отырды. Яғни 16-шы ғасырда, осы 16-шы ғасырдың соңына дейін осы мемлекеттердің біразы Ресей құрамына өтті. Кейін қалғандары 17-18 ғасырларда жалғастырылды. Енді осы кезде Ресейдің құрамына көпке дейін кірмей ұзақ қарсылық көрсеткен аймақ бұл қазақ жері. Өйткені қазақ аумағы біздің шығыс Дешті Қыпшақ аймағымыз Алтын Орданың құрамына кірген білесіздер. Сонда аталмыш мемлекеттердің барлығы жаулап алғаннан кейін ендігі шекара 17-ші ғасырдан бастап қазақ жерімен түйісті. Міне осы қазақтың қазіргі тұрып атқан аумағын жаулау 17-18 ғасырлардан басталды. Яғни Ресей империясында отаршы саясатында ең бір орын алатын, ең бір қиындық тудырған ұлт, аймақ бұл қазақ ұлты мен қазақ даласы болды. 17-ші ғасырдан бастап, жалпы 17-18 ғасырда Ресейдің отаршылығы қалай десек, ол кездегі Ресейдің отаршылдығы бекіністер салу арқылы кіре бастады. Бастап кезде. Мысалға 17-ші ғасырлардан бастап мына Жайық бойына бекіністер салып, Орал бекіністерінің, Гурьев бекіністерінің салынып, сол ауқымда сол аралығын қосатын кішігірім бекіністердің салынып, Орал, яғни Жайық өзенінің бойымен Каспийге қарай жылжи түсуі. 18-ші ғасырдың басында мына Ертіс бойына үлкен бекіністер шебінің салынуы. Мына Омбы дейміз, Жәміш дейміз, Семей, Өскемен, Павлодар бекіністерінің салынуы осы 18-ші ғасырдың бірінші ширегінде жүрген болатын. Әйгілі Бухгольцтің экспедициясы деген сияқты. Жалпы осы кезде 18-ші ғасырда қазақ даласына аса үлкен мән берілді. Өйткені сол кездегі атақты патшасы бірінші Петрдің өзі қазақ даласы шығыстың қақпасын ашатын кілт деді. Яғни біз егер де Үндістанға барғымыз келсе, бірінші қазақ ордасын өзіміздің отаршылық келісімге келістіруіміз керек жаулауымызға. Сонда ғана бізге кілт ашылады, қақпа ашылады деді. Міне осы саясаттармен ақырындап батысымыздан, солтүстік батыс және солтүстік шығысымыздан осы бекіністер, екі ірі өзеніміздің бойына бекіністер салу арқылы біздің жерімізге кіре бастады. Қазақтың ол кезде оған мүмкіндік беру неге дейтін болсақ, беру себебі неліктен дейтін болсақ, өйткені қазақ Тәуке хан қайтыс болғаннан кейін қазақ жүздерінің арасында алауыздық, бытыраңқылық, жоңғардың шабуылы бір жақтан, міне өз басымен өзі қайғы болып жүрген қазақ жұрты бұл бекіністердің салуына қарсылық білдіре алмады. Осылайша екі бағыттан кірген болады. Одан кейінгі білесіздер, енді Ақтабан шұмырынды құласты жоңғар шапқыншылығынан қатты қырғынға ұшыраған қазақ, енді 300-дің басы біріккен құрылтайлар болып шайқастар болған болды. Жаңағы Бұланты шайқасы болсын, Аңырақай шайқасы болсын 30-шы жылдардағы. Сол кезеңде тойтарысы бере алды, бірақ қайтадан таққа таласы кезінде Сәмеке Әбілқайыр хандардың таққа таласуынан 300 қайтадан бірлік ыдырады. Сол кезде 300-дің Ресейге қосылу процесі басталды. Енді бұны біз Ресейге қосылу процесі дейміз, бірақ дегенмен бұл жерде білесіздер, арада біраз мәселелер бар, толық дәрежеде одақ болғысы келді, бірақ Ресей оны өзіне бағыншылық, бодандық деп түсінді. Міне осы арада Ресейдің отаршылық саясаты 1931-ден жаңа кезеңге ұласты. Сол кезден бастап қазақ жеріне еркіндеп кіре бастады, әсіресе кіші жүз, одан артынша ұлы орта жүз. Осындай отаршылық саясат нәтижесінде 19-шы ғасырдың бірінші жартысында, бірінші ширегінде хандық биліктер жойды. 1822-ші жылы орта жүзде хандық билік жойды. 1824-те кіші жүзде хандық билік жойған болады. Және қазақ жеріне хандық билікті жоя бастады, оған келіспеген әрине хандар болды, көтерілістер болды. Айтатын болсақ, енді 18-ші ғасырдың соңындағы Сырым датұлы көтерілісі, 18-ші ғасырдың бірінші жартысындағы Исатай мен Махамбет көтерілісі Бөкей ордасындағы, және бүкіл қазақ даласын қамтыған, қазақтың соңғы хан дейміз, Кенесары Қасымұлы бастаған ұлт азаттық көтерілістер. Одан кейін кезеңде келесі бір ауқымды
Ресейдің біздің жерімізге енгізген саясаты бұл 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарында жаңа кенесары көтерілісі жеңіліс тапқаннан кейін қазақ даласына толықтай отарлауы 1860-шы жылдары аяқталды. Ұлы жүзді толығымен қосты. Ұлы жүзбен бірге Орта Азия аумақтары кірді. Жалпы Қоқан, Бұхар хандықтарының территориялары сөйтіп енді қазақ даласын 3 генерал-губернаторлыққа бөліп тастады. Батыс аймағымыз Орынбор генерал-губернаторлығы, солтүстігіміз Батыс Сібір генерал-губернаторлығы, ал оңтүстігіміз Түркістан деп. Енді бөліп алды билей бер саясатымен қазақтың өз билігі қолынан кетті, өз билігі өз ырқынан кетті. Сол кезден бастап отаршылық саясат тереңдей түсті. 1861 жылы және 2-ші Александр патшаның басыбайлық құқықты жойып, орыс шаруаларын басыбайлы болып жүрген, құл болып жүрген орыс шаруаларын бостандыққа шығаруы миллиондаған орыс шаруасына жер қажет болды. Олардың барлығын Қазақстан мен Орта Азияға көшіру осы 1861 жылдан басталған болады. Міне алғашқы үлкен толқын орыс шаруаларының біздің жерімізге осы кезде бастап енген болатын. Одан кейін осы саясатты біртіндеп жалғастырып отыр. Енді келесі үлкен толқын 20-шы ғасырдың басында 1906-1912 жылдарға тұспа-тұс келді. Бұл кездегі Ресейдің министрі, ішкі істер министрі Столыпиннің саясаты, Столыпиннің аграрлық саясаты дейміз. Орыс шаруаларын насихаттап, үгіттеп, Қазақ даласы мен Орта Азияны игеруге шақырды. Сөйтіп аграрлық саясатты реттейміз, сонымен бірге жер мәселесін шешеміз деп, және бір жағынан осы Орта Азия мен Қазақ даласын орыстандыру арқылы өздерімізге бағыныштылығын арттырамыз деген мақсатпен миллиондаған орыс шаруалары осы айналдырған 10 шақты жылдың ішінде Қазақстан мен Орта Азияға келіп қоныстанды. Және құнарлы жерлердің барлығы сол кезде тартып алынды. Бұны сол кездегі зиялыларымыз ашық айтты да, Ахмет Байтұрсынұлы болсын, Бақытжан Қаратаевтар мысалға қазақты жерінен ғана емес, үйінен де қуып шығып жатыр деп сол кезде думаларда сөз сөйлеген болады. Артынша бұл жер мәселесі ушыққандығын Алаш партиясының бағдарламасынан да көреміз. 1917 жылы қабылданған. Сол жерде Әлихан бастаған алаш зиялылары жер бірінші қазаққа берілу керек. Содан кейін барып қалған ұлт өкілдеріне берілсе жарасады. Егер қазаққа жер жетпей тұрып, қоныс аудару шаруаларды тоқтату керек деп өздерінің бағдарламасына енгізген болады. Енді оған құлақ асқан отаршыл үкімет болмады, өз саясаттарын жалғастырды. Артынша екі төңкеріс болған білесіздер, 17 ақпан қазан сөйтіп билік ауысып, енді кеңес үкіметінің саясаты жалғастырылды. Ол кезде енді ауыр оқиғалар, индустриялық ұжымдастыру сияқты саясаттар қазақтың санын азайтып, қырғынға ұшыратып, өз елінен өзі босуына, қашуына әкеп соқтырды. Оның арты ұлт зиялыларын жаппай қуғын сүргін 37-38 жылдарда. Енді есін жия бастаған уақытта екіншіне соғысқа киліктірді. Сөйтіп қазақ өз жерінде аз ұлтқа айнала бастады. Және бұған соққы соңғы бір қазақтың отаршылдығының бір шыңы дейміз. 50-шы жылдары Хрущевтің қолымен жүзеге асырылған тың игеру саясаты. Мен тың игеру кезінде, тың игеру деген желеумен тыңды көтереміз деп, астықты молайтамыз деген желеумен қазақ даласына миллиондаған нақтырақ айтсақ айналдырған 5-6 жылдың ішінде 54-60 жылдары 2 миллиондай орыс, жалпы Украин, Беларусь, жалпы славян тектес нәсілдерді, ұлт нәсілдерін көшірді. Сөйтіп әсіресе Қазақстанның солтүстігі демографиялық, тілдік, мәдени жағынан толық орыстың отаршылына өту процесі осы кезде. Қазақ тілді мектептердің жабылуы, қазақтың өз жерінде 59 жыл санақта 29% ақ болуы, яғни 100%-дің 30%-ын ғана құрауы, міне осы саясаттардың нәтижесі, салдары дейміз. Осыдан бастап қазақ өз жерінде екінші сортты ұлтқа айналып, өз тілінен, өз мәдениетінен айырыла бастады, жеріне бастады. Жаңағы қазақ мектептерінің жабылуы басқа тілдің үстемдік құруына, басқа мәдениеттің үстемдік құруына келді. Бірақ қазақ сонда да болса ауылдың қазағы сақтады өзінің тілін, мәдениетін. Сондықтан соның арқасында, соның инерциясымен ары қарай өмір сүруін жалғастырды. Бұл мәселе қазақтың көкейінде жүрді. Кеңес үкіметінің кезінде ашық айта алмаса да, зиялыларымыз болсын, қандай да қазақ ұлт өкілдері болсын, ол ақыры оның бұлқынысы, көрінісі 86 жылғы желтоқсан оқиғасының нәтижесінде көрінді. Сол кезде қазақтың жалпы өз жерінде осындай аз ұлтқа айналғанын, жалпы өз жерінде өгейсігенін көтере алмайтынын көрсетіп, сол жерде қазақ билігі қазаққа тиесілі болу керегін көрсетті қазақ жастары. Бірақ оның артында қанды оқиғамен басылған болатын. Міне өстіп артынша енді 20-шы ғасырдың соңы, нақтырақ айтсақ 90-шы жыл, 91-шы жылдары қазақ тәуелсіздікке қол жеткізді.
көптен күткен. Мен осы кезден бастап Қазақтың енді тәуелсіз жаңа тарихының беттері ашылды дейміз. Қазақ өз жерінде көп ұлтқа айнала бастады. Енді біздің жерімізге көші-қон процесі кері бағытта жүре бастады. Енді қазақ жеріне, даламызға қазақ өзіміздің қандастарымыз көшіп келе бастады да. Енді керісінше осы бізге көшіріліп келген ұлттар енді сыртқа көше бастады. Қазақ даласынан өз елдеріне, өз атамекеніне. Бұл мына тарихи әділеттілік деп айтар едік. Осылайша қазақ енді біртіндеп титулды ұлтқа, өз жеріндегі басым ұлтқа, негізгі ұлтқа айнала бастады. Енді 30 жылдық саясат нәтижесінде біраз мәселелер қолға алынды. Қазақтың өз жерінде негізін құраушы ұлтқа айналуының өзі бір жеңіс деп айтуға болады. Енді толық қазақ тілі үстемдік құрмаса да сол бағытта атқарылған істер, қазақ тілі мектептерінің ашылуы, астанамыздың өзінде кеңес үкіметінің жылдарында бір ғана қазақ мектебі болса, енді қазір көріп отырсыздар, қаншама қазақ мектептерінің ашылуы, сол бағытта тәрбиелену, енді бұл қазақ тілді буынның қалыптасуына әкелді. Енді осы 30 жылдықта саясат енді осындай бағытта өрбіді, қазақ ұлтының негізгі ұлтқа айнала бастады. Енді соңғы осы 2022 жылы тағы бір көші-қон біздің жерімізге өтті деуге болады. Бұл мына Ресей-Украина оқиғасына байланысты бір жылдың ішінде 2022 жылы миллионнан астам орыс ұлтының өкілдері Қазақ даласына енді өз еркінен тыс, әрине бұл жерде болып отқан саясат соғысқа қарсылық дейміз ба, өз еліндегі осындай саяси жағдайларға байланысты біздің елімізге паналауға мәжбүр болып отыр. Міне бұл осы қазақ мемлекетінің саясатының жалпы 30 жылда дұрыс жүргізіп отқанының көрінісі, өйткені өз еліміздің ұлтымыздың өкілдері ешқайда кетпей, керісінше мемлекетімізге топтасып жатыр. Тек қана қазақ емес, көріп отырсыздар, бейбітшілік іздеген, тыныштық іздеген басқа ұлттар да біздің жерден пана тауып отыр. Бұл енді осы Қазақстанның жүргізген саясатының нәтижесі деп баға береміз.